Қалай тез жүкті болуға болады? Бүгін сіздермен осы тақырыпта талқылайтын боламыз. Алдымен каналыма тіркеліп, лайк қойсаңыздар қуанышты болар едім. Негізінде тез жүкті болудың біз білетін, әрі оған көп мән бере бермейтін негізгі 3 қағидасы бар. Ең біріншіден, дәрігерге де үлкен рухани дайындықпен бару керек. Өйткені дәрігерлер тек қана біздің биологиялық тәніміздегі тапшылықтарды анықтап, тек тәнімізге ғана диагноз қоя алады. Ал егер өзіңіздің ішкі күйіңізде сенімсіздік, қорқыныш сияқты тұрақсыздықтар билеп тұрған болса, онда дәрігердің жазып берген витаминдері, қандай да бір ем шаралары сізге қонбауы мүмкін. Сондықтан ниетіңізді дұрыстап, сеніміңізді нақтылап, қорқынышыңызды жеңіп барсаңыз, ең әуелі өзіңізге, одан кейін дәрігерлерге де үлкен көмек көрсеткен боласыз. Тез бала көтерудің екінші қағидасы әрі ең маңыздысы некедегі ниет. Яғни сіз некеге тұрмас бұрын жұбыңызбен қандай ниетте қосылдыңыз, соған мән беріңіз. Осы тұста біз шындыққа бетпе-бет қарайықшы, үй болар алдын әйтеуір үйленсек болды дедік. Немесе материалдық жағының жақсы екеніне мән бердік. Өзінің сымбатты, не адамгершілігі бар екеніне қарадық. Тағы сол сияқты ата-анасының жақсы кісілер екеніне мән бердік. Ал оның сізге үйленудегі басты ниетінің не екеніне назар аударып көрдіңіз бе? Сіз тұрмыстағы әйел болсаңыз да, енді тұрмысқа шыққалы жатсаңыз да, жарыңызбен отырып талқылаңызшы. Тек қана балалы болу үшін бірге жүрсіздер ме? Әлде тек қана материалдық құндылық үшін бірге өмір сүрудесіздер ме? Сіз қайсына асыққан сайын сол нәрсемен сыналуыңыз мүмкін. Әрине бұл Құдайдың құзырындағы нәрсе. Дегенмен де тез бала көтеру үшін де некеңіздің тазалығымен, некеңіздегі ниетіңіздің тазалығы маңызды. Үшінші қағида – ол ер мен әйелдің қосылуы кезіндегі ниет етуі. Қазіргі таңда осы саланы зерттейтін сексолог ғалымдар көбіне оргазм алу жағын ғана қозғайды. Әрине ол ләззатқа бөлегенімен оргазмды үнемі қуалай беру, ол өкпе ренішке, көңілі толмаушылыққа, ішкі сенімсіздікке және жек көрініш сезімін тудыруға себеп болады. Сондықтан жарыңызбен қосылған кезде оны жақсы көретініңізді, оның болмысына риза екеніңізді, оның еңбексүйгіштігіне сүйсінетініңізді ойлай отырып, осындай ер азаматтан білімді, сапалы, рухы мықты, салихалы, иманды, тәрбиелі ұрпақ сүюді ниет етіп қосылатын болсаңыз, тез бала сүюлеріңізге септігін тигізері анық. Құрметті қыз-келіншектер, әрине барлық нәрсе жаратушының қалауынсыз орындалмайды. Алайда әрекет адамнан, берекет Алладан. Әрекет етсең, Алла береді деген сөз бар. Сондықтан ниеттеріңізді таза ұстасаңыздар, көруші де, беруші де Алла. Оның мейірімін ешқашан шектемеңіздер. Видео пайдалы болса, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз.